Елордада Brain Rain республикалық интеллектуалдық сайысының финалдық кезеңі өтті. Еліміздің 200-ден астам білім инновация лицейінен жасақталған 18 команда ішінен үздік 6-ауы ақтық сынға жолдама алған. Әр команда құрамы 6 атанадан тұрады. Олар түрлі дәрежедегі 25 сұраққа жауап берді. Сыннан сүрінбегендер ақшалай сыйлыққа ие болады. Білім бәсекесінің жалпы жүлде қоры 600 мың теңге. Brain Rain интеллектуалды сайысы оқушылардың арасында да өтіп жатады. Бірақ бұл сайыстың, бұл бүгінгі іс-шараның ерекшелігі бұны ата-аналар арасында өткізілу. Өйткені мектеп пен ата-ананың бір-бірімен тығыз байланыста болуы өте маңызды, оқушы үшін де өте маңызды. Сондықтан бұл жерде 6 команда келеді. Астана қаласынан, Павлодар, Қарағанды, Атырау қалаларынан.